Ассалаумағалейкум, біздің баға арнасының көрермендері. Бүгін 3 наурыз 2021 жыл. Біз Түркістан машина базарына қазір шолу жүргіземіз. Біздің баға каналына тіркеліп, лайк басып, WhatsApp чаттардан таратып жіберіңіздер және 3-4 пікірден қалдырып кетіңіздер, машина бағалары қандай екен. Daewoo Nexia бір автокөлігі, қазақ тіркеу, 1 миллион 400 мың теңге. 2007 жылғы. ГУР, кондиционер барлығы бар, электропакеті бар екен. Қазақ тіркеу. Daewoo Nexia бір автокөлігі, Ресей тіркеуі. 2006 жылғы, 850 мың теңге. ГУР бар, электропакет бар, кондиционер жоқ. Полный электро. Daewoo Matiz автокөлігі, 950 мың теңге, 2010 жылғы, ресейлік тіркеу. BMW автокөлігі, қазақ тіркеу, бағасы 1 миллион 500 мың теңге, объемы 2,5, иә, автомат, полный электропакет. Volkswagen Passat B4, қазақ тіркеу, 2 куб, 1 миллион 500 мың теңге. Номері. Салоны. Салонда алды электр екен. 2107 автокөлігі, 2010 жылғы, 8747 568 96 96 нөміріне хабарласасыз. Ресейлік тіркеу автокөлік. Лада 2170 автокөлігі, иә, 2170, иә, седан, Приора автокөлігі, 2008 жылғы, 1,6 объем. Кондиционер бар ма? Жоқ. Кондиционер жоқ. Бағасы? 1 миллион. 1 миллион теңге сұрап тұр. Ресейлік тіркеу. Телефон номері 8 700 701 610 610 71 71 01 номеріне хабарласасыз. Автокөліктің жағдайы осындай. 2107 автокөлігі, 2010 жылғы, объемы 1,5, 850 мың теңге. 8775 229 30 40 нөміріне хабарласасыз автокөлікке. Ресейлік тіркеу. Түркістан көлік базарында ресейлік тіркеу автокөліктері базардың жартысынан да көп, почти 80% сондай орыс тіркеудегі автокөліктер. Daewoo Nexia бір автокөлігі, ресейлік тіркеудегі, 16 клапан, 1,5 объем дейді. Бағасы 1 миллион, 2006 жылғы. 8771 450, а, 771 145 42 43 нөміріне хабарласасыздар. Автокөлік полный люкс дейді, кондиционер, полный төрт электропакет, барлығы бар. Volkswagen Passat B3 универсал автокөлігі, қазақ тіркеу. Бағасы 1 миллион 250 мың теңге. 705 853 73 76 нөміріне хабарласасыз. 91 жылғы. Қазақ тіркеу. Кузовының алдыңғы бөлігіне покраска керек екен. Жалпы көлік жақсы көрініп тұр енді. Қазақ тіркеудегі Шанс автокөлігі, 2011 жылғы, 1 миллион 500 мың теңге. 778 631 06 36 нөміріне хабарласасыз. 2011 жылғы. Daewoo Nexia автокөлігі, Daewoo Nexia 2, қазақ тіркеу, 1 миллион 900 мың теңге, 1-де 5, 8 клапан дейді. 2107 автокөлігі, қазақ тіркеудегі, 2005 жылғы. Карбюратор ма? Инжектор. Инжектор автокөлігі. Номері 771 629 03 94 нөміріне хабарласасыздар. Инжектор. Көліктің сырты жылтырлап тұр. Екі куб қой, а? Мерседес плита мотор, екі куб, бағасы 93 жылғы. Кондиционер бар ма? Кондиционер бар. Кондиционер бар. 93 жылғы, бағасы 1 миллион 500 мың теңге. Телефон номер 8 707 707 992 992 28 26. 28 26 нөміріне хабарласасыздар. Автокөліктің қазір сыртын көрсетеміз. Мына от алып тұр моторы. Сырты полный осындай. Қазақ тіркеудегі Opel Vectra автокөлігі, 95 жылғы, 1.8. 707 703 95 91 нөміріне хабарласасыз. Бағасы 1 миллион 300 мың теңге, келісімді дейді енді. Айт, нақты баға емес, саудалассаңыз, келісіп алуыңызға болады. Көліктің кузовында шірік жоқ. Артқы бөлігін көрсетейік. Артқы бөлігінде стоптары шамалы сынған енді, оны ауыстырып жіберуге болады. Volkswagen Passat B4 автокөлігі, қазақ тіркеудегі, универсал. Объемы 1.8, 94 жылғы, бағасы Миллион 500. 1 миллион 500 мың теңге. Телефон номер 8 705 705 114 114 14 14 44. 44 нөміріне хабарласасыз. Мынау барлық покрышкілері новый сияқты, иә? Жаңа, зимний жаңа покрышкілерімен. Мына қырынан түсірейік. Тек қана ана есігінде шпаклевкасы бар, иә? Бұл шпаклевкасын есік ауыстырып жіберуге болады енді. Мына есікте шпаклевкасы бар екен, мына жерінде, мына есікте шпаклевка бар. Осы есік. Тек қана осы есікте дейді, қалған жері дені сау. Мерседес 2-де 2, қазақ тіркеу, 94 жылғы ма? 94 жылғы, бағасы 1 миллион 500 мың теңге. Телефон номер 8 707 707 925 925 60 73. 60 73 нөміріне хабарласасыздар. Автокөліктің жағдайы осындай. Алдыңғы бамперін ауыстыру керек, сосын ау сол жақ крылосын ауыстыру керек, шамалы жұмыс бар. Мына қарында жұмыс жоқ. Автокөлік автомат. 2106 автокөлігі, 99 жылғы, бағасы 650 мың теңге. Карбюратор ма? Карбюратор. Карбюратор. Телефон номер 8 771 771 146 146 465. 44 65 нөміріне хабарласасыздар. Ресейлік тіркеудегі автокөлік. Машинаның жағдайы зың дейді, аяқ қолы балғадай екен. Қа, мына жағынан түсіріп жіберейін. Жұмысы жоқ. Ешқандай жұмысы жоқ қой, вложение салмайсыз, тек қана мінесіз да кете бересіз. Daewoo Nexia 2 автокөлігі, қазақ тіркеудегі. Бағасы 1 миллион 800. 1 миллион 800 мың теңге. Нақты баға емес па бұл, бірақ, иә? Саудасы бар, иә, саудасы бар. Жылы 2012. 2012. Кондиционер бар ма? Кондиционер жоқ. Базовый ма сонда? Иә. Базовый комплектация. Телефон номер 8 705 705 682 682 23 23 39 номеріне хабарласасыздар. Кузовта шірік жоқ вообще. Кузовта шірік жоқ дейді автокөлікте. Көліктің жағдайы осындай. Іші, салоны барлығы ручкамен, магнитофон бәрі істейді, иә? Иә, істейді. Аха, всё, жақсы. 21.05 автокөлігі 2008 жылға, бағасы 680 мың теңге. 776 094 16 16 нөміріне хабарласасыздар. Кузовы осындай. Саудасы бар дейді. 21.07 автокөлігі, инжектор. Мынау жаңағыда 0.5-те инжектор болған тұн. Кузовы керемет енді, кузовы. Хозяиндары бар екен, бағасы 750 мың теңге. 776 094 16 16 нөміріне хабарласасыздар. Машинаның жағдайы осындай. Кузовының арт жағын түсіріп жіберді. Кузовының арт жағында андай шамалы шамалы шіріктері бар енді, басталып келе жатқан. Daewoo Nexia 2 автокөлігі. Daewoo Nexia қазақ тіркеудегі. 1 миллион 700 мың теңге, 1 миллион 700 мың теңге. 2011 жылғы 1.5, 702 152 44 14 нөміріне хабарласасыздар. Кузовына есігінде сырылған. Артқы бөлігі. Қазақ тіркеудегі Opel Vectra автокөлігі. Кузовында шпаклевкілері көрініп жатыр жаймен жаймен. Бағасы 1 миллион 600 мың теңге. 776 094 16 16. 94 жылғы, 2 объем. Daewoo Matiz автокөлігі, қазақ тіркеу. Автокөліктің сырты жылтырлап тұр. 1 миллион 550 мың теңге, 2012 жылғы. 777 605 78 97 номеріне хабарласасыз. Іші механика. Қорабы механикалық қорап. Opel Vectra автокөлігі, қазақ тіркеуде. Жылы 95 жылғы, CDX, газ бензин 1.6 дейді. Бағасы 1 миллион 600 мың теңге. Телефон номер 8 700 776 338 31 31 нөміріне хабарласасыздар. Автокөліктің жағдайы енді әдемі болып тұр. Өз жылына әдемі, өте әдемі өз жылына. Төбесінде люгі бар. Көліктің салоны осындай. 21.06 автокөлігі, карбюратор. Жылы 99. 99 жылғы. Телефон номер 8 708 708 987 987 49 30. 49 30 нөміріне хабарласасыздар. Көліктің жағдайы өте жақсы. Өз жылына өте жақсы. Opel Vectra автокөлігі, қазақ тіркеуде. Объемы 1.8, бағасы 1 миллион 5. 1 миллион 500 мың теңге. Телефон номер 8 702 702 702 394 394 0079. 0079 нөміріне хабарласасыздар. Автокөлікте газ орнатылмаған. Шірік жоқ, ә, вообще? Чашкілері қалай, чашкілері? Чашкілері барлығы жақсы. Автокөліктің жағдайы жалпы жақсы екен. Мінесіз де кете бересіз. Салонда. Қазір салонын бір көрсетіп жіберейін сізге. Коробка, мотор май жемейді. Коробка, мотор май жемейді дейді. CDX автокөлік қой. Opel Vectra автокөлігі, 94 жылғы, 1.8, қазақ тіркеу, 1 миллион 300 мың теңге. 8 707 820 57 37 номеріне хабарласасыздар. Люгі бар. Автокөліктің жағдайы жақсы. Алды электропакет екен, алды. Газы бар, газы бар. Газ бар ма? Газы бар екен. Артқы жағын түсіріп жіберейін. Парковы бар екен. 21.07 автокөлігі, қазақ тіркеу, 2002 жылғы, 1.5 объем. Бағасы 950 мың теңге. Телефон номер 8 771 884 14 74 номеріне хабарласасыздар. Автокөліктің жағдайы жақсы екен. Покрышкілері новый. 2007 жылғы, 21.07 автокөлігі, инжектор. Бағасы 770 мың теңге, ресейлік тіркеу. Телефон номер 8 707 403 94 09 номеріне хабарласасыздар. Автокөліктің жағдайы жақсы. Вложение керек па автокөлікке? Ешқандай вложение керек емес дейді автокөлікке. Шірік ештеңе жоқ. Шірік ештеме жоқ, тап таза кузовы. Daewoo Nexia бір автокөлігі, 2006 жылғы, 1 миллион 150 мың теңге. Телефон номер 8776 341 14 14 номеріне хабарласпайсыздар. 8776 388 00 90 номеріне хабарласасыздар. Автокөлік ресейлік тіркеу. Кондиционер бар ма? Гур ше? Гур бар, полный электропакет екен автокөлік. Артқы жағы, артқы бөлігі осындай. BMW, қазақ тіркеудегі BMW 520 Ванус, екі объем, 2.5 па? 2.5 дейді. Узкомордый осындай, иә? Широкомордый. Широкомордый. Бағасы қанша, бағасы? 2 миллион. Бағасы 2 миллион, телефон номер 8 708 708 228 228 51 28. 51 28 нөміріне хабарласасыздар. Автокөліктің сыртын көрсетіп жіберейін.